Әлемде талай қызық бар. Тайландтың Чумбури провинциясында қодастар бәйгесі ұйымдастырылды. Сиыр тұқымдас жануарлар арасындағы жарыс жыл сайын күріш жинау науқаны кезінде өтеді. Қызықты шараны тамашалауға халық та көп жиналды. Қодас бұл елде ерекше құрметтелетін жануар. Оның үстіне бәйгеге қосылатын бұқалар дала жұмысына жегілмей, жеке баптауда болады. Олардың құны 15 мың долларға дейін жетуі мүмкін. Мұндай сайыс алғаш рет 150 жыл бұрын ұйымдастырылып, кейін дәстүрлі мерекеге айналды.